Мектеп автобусы жолға дайын. Мен мектеп автобусы Гордонмын. Менің басты міндетім балаларды мансау жеткізу. Гордон! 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 Батырманы бассаңдар, мен дереу көмекке келемін. Бұдан бұлай, күн шуақ бала бақшасындағы балалардың сенімді серігімін. Қайсар автобус. Асығамыз мектепке күнде, кешігуге болмайды мүлде. Гордон автобус біздің көлік, достыққа берік жылда серік. Көмектесер бәріне, өрдеде сөндіре, үлкен кіші кәріге, қолынан бәрі келет. Жүзі тез жетет, ұшқыш боп та кетет, қолынан бәрі келет. Баба, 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 Гордон, Гордон біздің батыр, әлемді шарлап келе жатыр. Гордон дос қой қорғаушы, нағыз дос қой қолдаушы. Гордон, Гордон! Па-па-па-па-па. Нөсер жауын. Көк аспанда, ақ бұлттар арасында әсем көбелек самғайды. Балалар, үйге берілген тапсырма бойынша батпырауық жасап әкелдіңдер ме? Я, әкелдік! Батпырауықтарымызға қараңыз, Сәне апай! Конфет, көбелек және динозавр. Балалар, батпырауықтарым сондай әдемі. Керемет! Мұны әкем жасап берді. Көкте қырандай қалықтайтын ғажайып маймыл. Қазір көреміз. Күшті. Абзал, әкен керемет жан екен. Гордон сендерді аман есен жеткізді. Бип-бип. Балалар, автобустан түсеміз. Я, Сәне апай. Алақай, келдік. Эй, ой, алақай. Алақай. Балалар асықпандар. Жарай, күндерің жақсы өтсін. Әйнектерімді жалтыратып жуып келейін. Кеттім. Бип-бип. Гордон, саған көп-көп рахмет. Кездескенше, балалар. Кездескенше, Гордон. Қара, кәрім. Біздің батпырауығымыз аспанда керемет қалықтайды екен. Менің көбелегім де. Самға маймылым. Сен де қалықтай аласың. Әкем айтты ойға жайып маймыл деп. Қап. Достарымның батпырауы көпке қалықтап жүр. Ал менің маймылым құлап қалды. Самға қане, көк аспанда қалықта. Аспанда үлкен дөңгелектің ізін саламыз. Мәз қаған, Абзалдың батпырауы қандай күшті. Абзал, батпырауың жерге құлап қалды. Абзал, мұңаймайын. Әуелі желдің бағытын анықта. Жел қатты соқса, батпырауық бекке көтерілет. Рахмет, Сәне апай. Батпырауым бекке шпайды. Жел қатты соға бастады. Желдің бағытын анықта. Жел қатты соқса, батпырауық бекке самғай. Маймылым, кеттік орманға барып келей. Достар, қараңдар, Абзалдың батпырауығы бекке қалқып жүр. Мәссіған, қандай күшті? Менің батпырауығым бұданда бекке шалады. Мәссіған, Абзалдың батпырауығы бұлттардан да бекке көтерілді.
Тохта, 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 гажайп маймылым. Балалар, жаңбыр басталды. Шатырдың астына тығылыңдар. Қани? Түгелсіңдер ме? Сәне апай, Абзал ана жаққа орманға қарай кетіп қалды. Жоқ, Абзал орманда қалды. Оны тездетіп табуымыз керек. Сәне апай, бізді жалғыз қалдырмаңызшы. Жалғыз қалдырмаңызшы. Бізге көмек керек. Гордонды шақырайын. Аха! Айта беріңдер, қандай көмегің қажет? Гордон, дауыл соғым жатыр. Абзал орманға батпырауын сеуге кетіп қалды. Шақырту қабылданды. Гордон автобус көмек беруге сақадай сай. Бип-бип. Нано түрлену құрылғысы қосылды. Гордон автобус басқа кетке енуге дайын. Нөсер жаңбыр жауып тұр. Ал Абзал орманға жалғыз кетіп қалды. Оған шұғыл көмек көрсету үшін бізге керегі өрт сөндіру көлігі. Бип-бип-бип! Енді мен Гордон өрт сөндіру көлігі мен. Енді мен Гордон өрт сөндіру көлігі мен. Маймылым, ғажайып маймылым, сен әрең таптым ғой. А, жаңбыр басталды, енді қайттық. Жол жабық. Енді қайттым. Абзал! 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 Қайдасың? Абзал! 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 Өрт! Өртті кезетіп сөндірмесем, бүкіл орманға қауіп төнеді. Өртті өшірдім. Енді қайтадан Абзалды іздеуге кірісуім керек. Нысана осы маңда. Абзалдың аяғы зерін таптым. Бип-бип! Маймылым-ау, мен қорқып отырмын. Мені құтқарасың ғой. Орманнан шығуыма көмектесесің бе? Маған жол көрсетіп тұрсың ба? Сен қайда кетіп барасың, маймыл? Абзал! Абзал! Маймыл, маймыл! Мен сені құтқарам! Ғажайып маймылым, келе жатырсың ба? Мені құтқарасың ғой, я? Мен саған сенемін! Абзал! Ғажайып маймылым. Сен батырсың ғой. Мені құтқаршы. Мен сені жақсы көрем. Абзал, сені мен құтқарам. Қорықпа. Бип-бип. Гордон, маймыл қайда? Батпырауғын қолыңда тұр емес пе? Міне ғой. Үйге қайтуымыз керек. Абзал, тездетіп мен. Өрт сөндірушілер сатсы керек.
Маймылдың таяғы. Бип-бип, мәселе шешілді. Жарайсың, Гордон. Гордон, өрт сөндіруші Гордон оралды. Саня апай. Абзал, Абзал, Абзал. Аман екенсің ғой. Жарақатың жоқ па? Қане көрейінші. Мен аманмын, Саня апай. Ешерім ауырмайды. Абзал, батпырауыңды ұмытып кетпе. Бип-бип. Маймыл. Рахмет саған, Гордон. Сен нағыз қорғаушысың. Рахмет, Абзал. Балдар естеріңде болсын. Жаңбыр басталғанда орманда қалу қауіпті. Гордон дұрыс айтады. Ауа-райы кенет бұзылса, жасырынуға болатын қауіпсіз жер іздеңдер. Қауіпсіздік ережелерін сақтауды ұмытпаңдар. Иә, түсіндік. Жарай. Алақай. Балалар, күн күркірей бастағанда, ең әуелі қауіпсіз орын табуға тырысыңдар. Бірақ орманға қарай жүгіруші болмаңдар. Жарай ма? Иә, орманда қолайсыз ауа-райының салдарынан ағаштар үстеріне құлауы мүмкін. Қауіпсіздік бәрінен қымбат. Бүгінге осы. Көріскенше, балалар. Көріскенше, балалар. Көріскенше. Кемеге кешігу. Гордон мен оның достарын қандай қызық күтіп тұрғанын бірге тамашалайық. Бип-бип, қайырлы таң, балалар. Қайырлы таң, Гордон. Қайырлы таң, балалар. Дос бол мен таймас қайда? Кітабым қайда кеткен? Таптың ба, дос бол? Кемеге кешігіп барамыз. Тоқта, кітабым еш жерде жоқ. Таба алмай жатырмын. Тоқашым қайда? Біз кешіктің. Таптым. Дос бол мені күтші. Таймас кездет, кеме жүзіп кетет болды ғой. Достар, бізді кешіріңдер. Балалар, автобусқа тездетіп мініңдер. Әйтпесе кемеге кешігіп қаламыз. Иә, кетті! Гордон, балаларды аман-есен жеткізді. Бип-бип! Балалар, түсіңдер. Иә, Саня апай! Алақай, келді. Алақай! Алақай! Балалар, асықпаңдар. Кеме жүзіп кетті. Енді қайттық. Енді қайттық. Кеме жүзіп кетті. Енді саяхатқа бармаймыз ба? Дос бол, Таймас, қараңдаршы. Кешкен кезде не болатын көрдіңдер ме? Саня апай, бүгін кемемен саяхаттай алмаймыз ба? Мен кемелердің жүзу кестесін көріп келейін. Гордон, өтінен балаларға қарай тұршы. Маған сен оңызге болады. Бип-бип. Таймас, мінекей қара. Энциклопедияның соңғы басылымын әкелдім. Бірге оқимыз ба? Жарай, дос бол. Ал мен тәттілер алып келдім. Бөлісіп жейік. Қызықты, я? Дос бол, Таймас. Несіне мәз боп отырсыңдар? Кемеге сендердің кесірлерінен кешігіп қалды. Санжар, Саня апай келесі кеменің жүзі уақытын білуге кетті. Ашуланба, досым. Ашуланба. Я, сабыр ет. Санжар. Дос бол, дос бол, қара. Жабайы қаздар. Таймас абайла, білемін. Білем. Таптағын айтпаймын. Әне, қара, қаздар, шынмен ұшып барады. Мәссаған. Тоқта. Тоқта. Мәссаған. Жағаға қаздар ұшып келіпті.
Гордон, олар мен ойнауға бола ма? Я, қаздар мен ойнағымыз кеп тұр. Су деңгей көтеріліп келе, теңізге қатты жақындаушы болмаңдар. Абай болыңдар. Жарай, біз тез келеміз. Сәния ханым сәлден соң келеді. Ұзақ уақытқа кетпеңдер. Я, я, я. Ба. Таймас қара. Неттен секінді балапан ғаз. Бізбен ойнағын келеме балапан. Аш сияқты. Дос бол, оған нан берейік. Табылған ақыл. Мінекей, жей ғой. Балапан қазған оған сияқты. Оған қарап менің қарным ашып кетті. Қарын ашқан сияқты ғой. Қаздар мұнда жеткенше ұзақ жолдан шаршағанға ұқсайды. Сонда олар қайдан келді? Қай жақтан? Құстар күзбен құста жылы жаққа ұшып кетеді. Күн жылынғанда қайта оралады. Мұны құстардың қайтуы дейді. Беп-беп. Гордон қайда кеткен? Гордон! Гордон! Сәния ханым шақырып жатыр. Балалар жүріңдер. Жарай! Дос бол қара. Шаян тауып алдым. Балапан қаз қараш. Тоқта, Шаян, қашпа! Ұсталдың! Жарайсың, досым! Кеттік. Бәріне ұстаған Шаянымызды көрсетейік. Я, кеттік. Таймас? Су көтеріліп кеткен бе? Енді не істейміз? Не істейміз? Бұл жерден енді қайтып шығамыз! Балалар, жолымыз болды. Бұл бүгін жүзетін соңғы кеме. Сөмкелерінді алыңдар. Кемемен саяхатқа шығамыз. Алақай! Я! Сәния ханым, Таймас пен дос бол тағы да кешігіп жатыр. Сәния ханым? Дос бол мен Таймас ана шақта қалып қойыпты. Гордон бірден ескеші өтін. Кесте! Өтін! Уайындамаң, Сәния ханым. Бұл іспен өзім айналсам. Нанотерлену құрылғысы қосылды. Гордон автобус басқа кеткенге дайын. Деңгейі көтеріліп келеді. Дос бол мен Таймас теңіз жартасында қалып қойды. Оларды құрлыққа шығару үшін бізге керегі ұшақ. Гордон, бип-бип-бип! Енді мен Гордон ұшақпын. Балапан қаз, бізге мына жерден шығуға көмекке саласың ба? Қане балапан қаз самға, қане шағой. Балапан қаз шалмай тұр. Гордон шақ көмекке келді. Бип-бип! Алақай, Гордон шақ бізді құтқарат! Біз құлап барамыз, көмекке! Көмекті түсірем! Сәл болмағанда суға батып кетер едік. Дос бол Таймас мұқтап ұстаңдар. Дос бол, Таймас, амансыңдар ма? Сәния апай, біз аманбыз. Гордон, жанымыздан табылып, жолымыз болды. Саған көп-көп рахмет. Балалар, сендерді құтқару менің міндетім. Бип-бип! Гордон, сен кереметсің! Қан, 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 қан!
Балапанғаз мұнда не істеп жүр? Балапанғаз қане, апаңаша ғой. Барлық қаздар ұшып кетті. Дос бол, даймаз, көрдіңдер ме? Жіберген қателіктерінен Балапанғаз тобынан қалып қойды. Бізді кешіріңіз, сәне апай. Айындамаңдар, мен өз тобын қуып жету үшін Балапанғазға көмектесем. Сонымен тобы қайды екен? Басқа жаққа ұшып кеткен бе? Алаң болма, маған сен. Бип-бип. Талдау құрылғысын қосу. Қаздар оңтүстікке қарай ұшып барады. Оңтүстік бағытта іздеу. Оларды таптым. Жағой, Балапан. Қош бол, Балапан қаз. Соққы кемеге кешігіп қалдық. Ой, бәріне біз күнәліміз. Достар, бізді кешіріңдер. Бастысы жасаған қателікті мойындай білу. Бұдан былай кешігуші болмаңдар. Уақытты босқа өткізбегендеріне қуаныштымын. Тіпті жабайы қаздармен достасып үлгердіңдер. Дұрыс айтасыз. Ал кемемен келесі жолы саяхаттайсыңдар. Естеріңде болсын, жабайы қаздармен көп ойнауға болмайды. Балалар, кешікпеу бұл әдептілікпен өзгелерге деген құрметтің белгісі. Сәния ханым, кешікпеуді қалайша әдетке айналдыруға болады. Бип-бип. Балалар, ерте жатып, ерте тұрыңдар. Сонда кез келген істі уақытында бітіре аласыңдар. Шапшан қимылдасыңдар, аз уақыт ішінде көп жұмыс атқаруға болады. Бип-бип. Балалар, бүгінге осы. Көріскенше! Көріскенше! Тұмау. Гордон мен оның достарын қандай қызық күтіп тұрғанын бірге тамашалай. Бип-бип, қайырлы таң, балалар. Қайырлы таң, Гордон! Қане мініңдер, бип-бип. Я! Мен терезе жаққа отырамын. Достар, болыңдар. Болыңдар. Мені күте тұрыңдар. Қауіпсіздік белдігін тақтыңдар ма? Я! Кеттік! Гордон автобус сендерді аман есен жеткізуге дайын, бип-бип. Дос бол, ауырып қалғансың ба? Жағдайым жақсы, сәне апай. Әніме суық тиіп қалған сияқты. Дос болға суық деген бе? Қалай суық деген? Енді не істейміз? Шынмен ауырып қалған ба? Бізге жұғама. Санжар, қорықпа. Мен бетперде тағып алдым. Өте дұрыс. Бетперде тақсаң, айналаңа тұмаудың таралуына жол бермейсің. Қорықпаңдар, ботаника бағына бірге баруыма болады. Зияным темейді. Дос бол, өзіңді нашар сезінсең маған дереу айт. Жарайт. Балаларда манесен жеткіздім. Бип-бип. Балалар, қане түсеміз. Алақай, келдік. Алақай, алақай, келдік. Алақай, келдік. Балалар асықпаңдар. Жәрәй, күндерің жақсы өтсін. Мен таптаза боп жуынып келеген. Кеттім. Бип-бип. Саған көп-көп рахмет, Гордон. Көріскенше, балалар. Көріскенше, Гордон. Мәссаған. Неткен әдемі көрініс. Мәссаған. Сондай ғажап. Керемет. Бұл жер ертегі бағына құсайды екен. Әй. Дина, қара, алтын түстір аушан гүлдер. Алтыннан жасалған ба? Раушан гүлдің бұл түрін жылы жайда өсіруді жақындағана қол қалды. Түріне қарасам, дәмді сияқты. Исте мұрынды жарып барады. Тәті тұқаштың есіне ұқсай.
дәмді шығар, сен қалай ойлайсың, дос бол. Иіс сезгіш екенсің, Таймас. Алтын тұстар аушангүлінің жұпар иісі қатты шығатын болғандықтан бөлмені немі желдетіп тұру керек. Бұл гүлді ұзақ иіскемеңдер. Мұны апельсин ағашы сондай әдемі. Салмақта ауыр екен. Балалар, сендерге жылжай ұнады ма? Иә. Маған да ұнады. Мұнда тәтті тоқаштың иісі шығады. Таймас, саған не болды? Сәне апай, мұрным қышып барады. Кешір шықарым. Таймас, Досболдан тұмау жұқтырғансың ба сен? Жоқ, мүмкін емес. Мен бетпердемді шешкен жоқпын. Оны менен жұқтыру мүмкін емес. Дина, Абзал. Сәне апай, менің де мұрным қыши бастады. Жоқ, ол менен жұқтыру мүмкін емес. Сәне апай, көзім ауырып барады. Қарым менің басым айнала бастады. Менің де санжар. Бәрі дұрыс па, дос бол. Сәне апай, бұл кәдімгі тұмау ғой. Сонда оларға мен жұқтырдым ба? Не болды, дос бол? Сәне апайда тұмау жұқтырыпты. Тездетіп. Гордонды шақыруым керек. Гордон, қайдасың? Айта бер, қандай көмегім керек? Гордон, шұғыл түрде осында жет. Мен бәріне тұмау жұқтырдым. Шақырту қабылданды. Гордон автобус көмектесуге дайын. Бип-бип! Нано түрлену құрылғысы қосылды. Гордон автобус басқа кетке енуге дайын. Түшкіру, көздің қызаруы мен ісуі. Бұлар тұмаудың белгілері. Оларға көмектесу үшін бізге керегі жедел жәрдем. Гордон, бип-бип-бип! Енді мен Гордон жедел жәрдем көлігімін. Вирустың кесірінен бәрінің түрі қорқынышты болып кетті. Оларға вирус шықты. Дос бол, әлім нашар. Дос бол, Гордон! Гордон дәрігер көмекке келді. Бип-бип! Гордон! Гордон! Олар вирус шықтырды. Вирус па? Медициналық құрылғын іске қосам. Оларға не болғанын түсіндім.
Сәлем, Гордон. Келгенің жақсы болды. Доспол, бұл ешқандай да тұмау емес. Барлығының шаң-тозанға аллергиясы бар екен. Бип-бип. Рахмет, Гордон. Аллергияға қарсы сепкішінен кейін бәріміз жақсы боп қалдық. Тамаша. Бью-бью-бью-бью. Мәссаған. Ал сен тұмауратып қалғансың, Доспол. Саған тұмауға қарсы сепкіш себем. Неге бәрінің шаң-тозанға аллергиясы бар болып шықты? Әлде бұл жерде вирус бар ма? Оны тексеріп көрейін, бип-бип. Мына жерде ауа айналымын ашарлап, жоғары мөлшерде. Шаң-тозаңның шоғырланғанын анықтадым. Сондықтан бәрінде аллергия басталған. Бип-бип. Ал таусыз раушан гүлдерден бе? Гүлдер өсірілетін бөлмелерді немі желдетіп тұру керек. Желдеткіш істен шығыпты. Вирустар желдеткішті өшіріп тастаған ба? Ақ дейін? Тентек дейін. Өшірген сен екенсің ғой. Демек, мен ешкінге тұмау жұқтырған жоқпын. Ақ дейін желдеткішті тоқтан суырып тастағандықтан вирус өршіп кеткен екен ғой. Аллергия қауіпті болуы мүмкін. Шаң көп жиналатын орындарға бармауға тырысыңдар. Енді бармаймыз, байқап жүреміз. Балалар, мұнан нәрселердің кейбірі ағзаны тітіркендіруі мүмкін. Дегенмен аллергия кез келген адамда бола бермей. Гүлдер, кейбір сусын түрлері, теңіз тағамдары, жаңғақтар және басқа да азық түліктер аллергияның қоздырғышы болып саналады. Егер адам бір нәрсеге аллергиясы болса, содан бас тартқаның жөн. Бүгінге осы. Көріскенше! Көріскенше! Фильм Қазақстан ұлттық телеарнасында аударылып дыбысталды. 2022 жылы. Асыққанда сабаққа жеткіген қандай. Қоңырау соғылмайды, автобус бармай.